Қайырлы күн, құрметті оқушым. Есімім Дәурен Төлбасы, математика пәнінің мұғалімі. Бүгінгі жалпы тақырыбымыз бұл ондық бөлшектерді қосу және азайтудан тұрады. Оның алдыңғы тақырыпта біз жай бөлшектерді ондық бөлшекке айналдырды өткенбіз. Енді оқушылар, сабағымызды бастайық. Ал, кеттік. Бірінші, біз не көріп тұрмыз? Ондық бөлшектерді қалай қосамыз? Мұның тек қана бірақ ережесі бар. Ондық бөлшектерді қосқанда үтір мен үтір бірінің астында бірі жазылу керек болды. Так, сонымен бастайық. 2.2-ні 3.4-ке қалай қосамыз? 2.2, мұны үтірдің астына үтір жазу керек. 3.4 и қосамыз. Так, қосқан кезде кәдімгідей қалай бар, солай қосамыз. Мектепте қосуды үйретті ғой, дәл солай. 2-ке 4-ті қосамыз 6, 2-ке 3-ті қосамыз 5, және үтірді үтірдің орнына қоямыз. Сонда бұл есептің шешімі 5.6-ға тең. Екінші, 2.2-ні мен қосамын 3.4-ке. Мына қараңдар, 3.4-ке қосқан кезде мен үтірдің астына үтір жаздым. Бұл өте маңызды заттардың бірі. Сонымен қосқанда қараңдар, 2-ні астында ешнәрсе жоқ, олай болса 2-нің өзі түседі. 0 мен 4-ті қосамын 4, 3 пен 2-ні қосамын 5, және үтірді сол жерге қоямын. Сонда бұлардың қосындысы 5.142-ке тең. Келесі, 12.2-ні қосамын 3.145-ке. Оқшар қараңдар, үтірді үтірдің астына қоямыз. Үтірдің астына қойған кезде 2-3-тің астына түсу керек. Так, енді қосамыз. 5-ті ешнәрсемен қоса алмаймын, сондықтан 5-тің өзі түседі. 2 мен 4-ті қосамыз 6, үтірді қойып кетесіңдер болады осы жерде. 2-ке 3-ті қосамыз 5, және 1, 15.165. Келесі, 5.1352-ке қосамын 3.4-ті. Үтірді үтірдің астына жазамын, қосамын. Так, 2 түседі, 5 түседі, 3-ке 4 қосам 7, 5-ке 3 қосам 8. 8.1752-ке тең. Келесі, 32.12-ке 3.4. Үтірді үтірдің астына жазамыз. Сонда бізде 6, үтір, 5, 3, 35.6. Келесі, 2.2-ні қосамын 312.104. Енді оқушылар, осындай қосқан кезде мен көбінесе былай жасаймын. Яғни қайсының сандары, цифрлары көп, соны жоғарға жіберемін. 312.0.14 дегеніміз көп, соны мен қосамын 2.2-ке, яғни орындарын ауыстырып қосамын. Сонда 4, 2, үтір, 4, 1, 3, 314.124-ке тең. Жақсы? Ал енді біз натурал санды ондық бөлшекке қалай қосамыз? Яғни бізге бүтін, яғни 10 натурал сан берілсе, ол мына алдында тұрған бүтін бөлігіне қосылады. 10-ға 3-ті қосамыз, 13.14. Келесінде мына жердегі бүтін бөлік 2, ол мына 0-ге көбейді қосылады. Яғни 2-ке 0-ді қосамыз, 2.104-ке тең. Дәл сол секілді мына 2-ні 3-ке қосамыз, онда бұл 5.12-ке тең. Но қиын жағдайлар келуі мүмкін, мысалы бұлай 213.14 қосылған, мысалы 5.105 деп келді, я, осы кезде қалай жұмыс істейміз. Бұл кезде жай ғана мына 213 деген бүтін бөлігіне мына 5-ті қоса саламыз. 213.14 дейміз, мына 5-ті бүтін бөлігіне қосамыз. Сонда шешімі 218.14-ке тең. Деп осылай шешімін жазамыз. Қиын ба? Көріңдер. Енді практикалық сабаққа келдік. Практикалық сабақ, оқушылар, мен қазір пауза қоямын. Пауза қойып болғаннан кейін мына есептердің барлығын шығарамыз. Шығарып болғаннан кейін барып, паузадан жіберген кезде шешімдері дайын болады. Келістік пе? Так, паузаға қоюға дайындалыңдар. 3, 2, 1, пауза қоямыз. Және оқшар, егер шығарып болсақ тесірек, енді оқшар мынандай момент бар. Қарандар, қосқан кезде мынандай 0 болса, соңында тұрған 0-ді алып тастауға болады. Сонда бұл 13.130 деп айтпаймыз, 13.13. 13.13, 25.120 емес, 23.15 деп жасаймыз. Келесі, енді ондық бөлшектерді азайту. Енді ондық бөлшектерді қалай азайтамыз? Ондық бөлшектерді қалай қостық, дәл солай азайтамыз. Оны да бастайық.
Так, 12,2-ден азайтамын, 1,2-ні өтірдің астына өтір жазам, азайтамын. 2-ден 2 азайтылады, 0. 2-ден 1 азайтылады, 1, мына 1 түседі. Яғни, қалай азайтатын едік, дәл солай азайтамыз. Келесі, 12,125 азайту 1,14. Так, мұнда 0 қоямыз, яғни жетпей жатса 0 қоямыз. 5-ден 0 азайтамыз 5, 2-ден 4 азайтылмайды, сондықтан бұл 1,10 сұрайды. Ина 2 1/10-ын береді. Сонда мына 12, 12-ден 4 азайтамыз 8, мына уже 1 болып қалды, я? 1-ден 1 азайтамыз 0, и мына 1 түседі. Сонда бұл 10,185. Потом өтірдің астына қоямыз. Келесі 12,7 азайту 11,185. Мында не жетпей тұр? 0 жетпей тұр. Енді оқушылар, осы моментте қалай азайтамыз? Қараңдар, 0-ден 5 азайтамаймыз, сондықтан 7 1/10-ын береді. Енді мына 10, 10-нан 5 азайтамыз, 5. Мына қазір 7 емес 6, 6-дан 8 азайтылмайды, сондықтан 2 1/10-ын береді. 16-дан 8 азайтамыз, 8. Мына оқушылар қазір 2 емес, бұл 1, өткені 1/10-ын берді. 11-ден 11-ді азайта салайық, 0, өтірден қоямыз. Сонда бұл 0,185-ке тең. Келесі 12,4 азайтылған 10,523. Енді оқушылар, мына жерге жаңа сандар жетпей жатса, не қоямыз деп айттық, 0 қоямыз. Енді бұны біз қалай азайтамыз? Бұны азайтудың мынандай бір тактикасы бар екен. Кейбір оқушыларға мынау қиын болуы мүмкін, сондықтан оған мынандай бір ұсыныс айтамын. Яғни екі жақтан да минус 1-ді алып тастаймыз. Жоғары жақтан да, төменгі жақтан да 1-ді азайтамыз. Сонда 12,399 екені түсінікті, ал мынау болса 10,522 болады. Түсінікті ма? 400-ден 1 азайтсақ 399 ғой, 523-ден 1 азайтсақ 522. Енді осыларды азайтамыз. 9-дан 2 азайтамыз 7, 9-дан 2 азайтамыз 7, 3-ден 5 азайтылмайды. Так, 2 1/10-ын береді. 13-ден 5 азайтамыз 8. Мынау бізде 11 болып қалды. 1-ден 0 азайтамыз 1, 1-ден 1 азайтамыз 0. Өтірдің астына жазамыз. Енді бұл есептің шешімі 1,877. Мына 1-дің алдындағы 0 жазылмайды. Енді оқушылар, 10-дық бөлшектен мына натурал санды қалай азайтамыз, соған тоқталайық. Екінші бөлімі. 32,2-ден 5 азайтамыз. Азайтқан кезде мына бүтін бөлігінен азайтылады, яғни 32-ден азайтылады, жақсы ма? Яғни одан кейін барып өтір қоямыз. Жақсы? Яғни одан кейін барып 0 жазсақ та болады, жазбасақ та болады. Кеттік. 2-ден 0 азайтамын, 2. 32-ден 5 азайтамын, қанша болады? 27-ге тең. Яғни бұл есептің шешімі 27,2-ге тең. Келесі 8-ден азайтамыз 3,4-ті. Бұл енді өте маңызды моменттердің бірі. Қараңдар, 8-ден 8-дің астына 3-ті жазамыз. Одан кейін 8-ден кейін өтір қойып 0 қоямыз міндетті түрде. Яғни 8 бүтін, одан кейінгі 0 қой. Азайтамыз 3,4. Енді бұл как 80-ден 34-ті азайтқандай. Так, 0-ден 4 азайталмаймыз, сондықтан 8 1/10-ын береді. 10-нан 4 азайтамыз 6. Мынау 8 емес, қаз 7. 7-ден 3 азайтамыз 4. Өтірдің астына қоямыз. Сонда оқшар, мына екеуінің айырмашылығы не? Егер де натурал сан кейін тұрса, 32-ден 5 азайтамыз. Ал алдында тұрса, 8-ден 3,14 азайтамыз. Бүтін бөлігін алдына жазып, бүтін бөлігіне өтір қойып 0 тіркейді екеміз. Мына келесі есепте дәл сондай. 12-ден азайтамын, қараңдар, 3,1454-ті. Қараңдар, 12-ні 3-тің астына жаздым, болды. Одан кейін мен жерге 0-дер қойып тастаймын. Енді маған 12,000-нан 3,454 азайту қиын, сонда мен мына тактикаға көшем. Яғни 0-дер көп болса, оқшарынан да 0-дер көп болса, екі жақтан да 1-ді азайтып тастаймыз. 12,000-нан 1-ді азайту деген түсінікті қой, бұл 11,999 екен түсінікті, дұрыс ба? Өтірді қойып қоямыз. Дәл сол секілді мынадан 1-ді азайтсаң, 3,453 екені түсінікті, иә? Одан кейін барып өтірлерін қойып азайту жасаймыз. 9-дан 3-ті азайтамыз, бұл бізде 6-ға тең. 9-дан 5 азайтамыз 4, 9-дан 4 азайтамыз 5, 11-ден 3 азайта саламыз 8. Сонда бұл есептің шешімі 8,1546-ға тең. Так, оқушылар, мен түсіндіре алдым деп ойлаймын өзімнің мақсатымды. Яғни бұл жердегі ең қиын мәселе мына бүтін бөліктен 10-дық бөлшекті азайту.
азайтқан кезде 12-нің астына бүтін бөлігін жазып аламыз. 12 деп тұрма, астына 3. Одан кейін барып, өтіріп қойып, 12-ден өтіріп қойып, 0-дер қоямыз. Енді 12.000-нан 3.424-ті азайту қиын. Сондықтан бірді азайтамыз. Бірді азайтсақ, 12.000 емес, ол 11.999 болады. И содан мына 3.453-ті азайтамыз. Яғни бірді азайтқанда жоғарыдағы саннан да төмендегі саннан да азайтамыз. Мен бұл жерде түсіндіре алдым деп ойлаймын. Яғни бұл сендерге бір лайфхак, оңай жолы шығарудың. Жақсы. Енді келесі. Осы есептерді оқушылар өздерің шығарыңдар. Содан кейін барып паузаға қазір қоямыз, есептерді шығарамыз. Содан кейін паузаны қайтадан басқан кезде шешімдері шығып тұрады. Келістік пе? Так, 3, 2, 1, паузаға қоямыз. Ал оқушылар, шешімдерімізді тексеріп аламыз. Барлығы дұрыс шықты деп ойлаймын. Егер де шықпай жатса, видеоны артқа қарай қайтарып, жаңағы түсіндірген заттарды бір көріп алайық. Егер бәрі дұрыс болса, өте керемет, супер. Күшті, респект. Және оқушылар соңғысы, практикалық сабақтың соңғысы, жай бөлшекті ондық бөлшекке айналдырып есептеңдер. Так, мен бұл жерде бірінші және үшінші есепті көрсетейін. Қалған есептерді өзіміз шығарсақ. Келістік пе? Кеттік. Бірінші есеп. Бірінші мен не істеуім керек? Ондық бөлшекке айналдыруым керек. Бірінші есепте 5.20-дан 17 деп тұр. Ондық бөлшекке айналдыру үшін мен бөлімін 10, 100, 1000-ға айналдырым керек. Мен 10 20-ға бөлінбейді, 120-ға бөлінеді, 7-ден берем. Сонда бұл 5 бүтін қанша болды? 5 бүтін 100-ден қанша болады? 85 болады. Немесе 5 бүтін 100-ден 85 деп жазамыз. Дұрыс қой. Вроде дұрыс қой бейтін. Енді келесі айналдыру керек, бұл 5-тен 4. 10-ды 5-ке бөлсем, 2-ден берем. Бұл 10-нан 8, бұл менде 0.10-8-ге тең. Бүтін бөлігі 0, 1 0 бар, 1 сан жазам. Енді менде барлығы дайын, кеттік 5.185-тен азайтуым керек, 3.122-ні. Так, 3, 3, 2. Енді 2.133-ке қосамын 0.18-ді. Өтірдің астына өтір жазам. Так, 3, 11, 1 ойда, 2 ойдағы мен 3. Бұл есептің шешімі 3.113-ке тең. Келесі енді оқшар, үшінші есепті көрсетсем деп айттым. Бірден айналдыра салайын, 9.17 қосылған, 5.197 азайтылған. Так, қараңдар, 100-ді 20-ға бөлем, 5-тен берем, бұл менде 3.145 болады. Себебі 100-де 2 0 бар, өтірден кейін 2 сан жазам. Енді бістейміз 9.17-ге қосамыз 5.192-ні. Мұнда 0 бар, әне, сан жоқ жерге 0 қоямыз. 2, 16, 1 ойда, 14, ойдағы мен 15. Енді осы 15.162-ден азайтамыз 3.145-ті. Азайтамыз, так. 2-ден 5 азайтылмайды, 6-ді 1 ондығын береді, 12-ден 5 азайтамыз 7, мынау 5-ден 4 азайтамыз 1, 15-ден 3 азайтасы лайын 12. Бұл есептің шешімі 12.117-ге тең. Мынау шешімі, мына жерде мынау шешімі. Енді оқшар, сендерің кезектерің, қазір біз нені шығарымыз керек? 2-нің жауабы, 4-нің жауабы, 5-нің жауабы, және 6-нің шешімдерін айтуларын керексіндер. Пауза қоямыз, есепті шығарамыз, одан кейін тексереміз. Сәттілік. Так, сонымен оқушылар, шешімдерімізді бір тексеріп алайық. 2, 4, 5, 6 шешімдері осындай. 7.22, 35.35, 39.48, 12.17. Енді былай жасаймыз. Осы сабақ пайдалы болды деп ойлаймын. Мүмкіндігінше достарымызбен бөліссеңдер болады, пайдалы, оларға да бір пайдалы ақпарат болсын. Жалпы осындай мен бір жобам жасап жатырмын, бір жағынан көмектесіп жүрсеңдер де, сонда бір мен үшін де бір жақсы жағынан болатын еді. Көргендеріңе рахмет, осы жерге дейін көріп, тыңдағандарың үшін рахметімді айтам. Бұл контент пайдалы болды деп ойлаймын. Келесі сабақтарда кездескенше.